Сәлем, сәлем, достар! Менің арнама қош келдіңдер. Бұл бізде, короче, бұл бізде ауылдағы өмір, бесінші серия. Бұл соңы. Яғни соңы бұл. А біз ба, а біздің кейіпкерлеріміз Алмаш, Әйгерім, по идее, мен просто бір күн видео түсірмедім, короче, кеше. Әйгерім, или түсірдім, может быть. Әйгерім бұның аты, бұның аты Жанерке, бұның аты Жансая, мынаның аты Олжас. Екі, а, үшеу мамасы мен папасы. Олар қалаға кетіп қалған, білгендеріңіз болса. Алдыңғы серияны да көріп жүрсеңіздер, лайк басып, комментарий жазып. Осыны түсіріп болғаннан кейін менде, короче, видео шығады. Ол видео Роблокстан шығады. Ал біз бастаймыз. Қыздарым, кеттік. Ішке кіріңдер. Ал біз бастаймыз. Ой. Жанерке. Не болды, әпке? Ой, әпке, неге, әпке? Неге сендер не істеп жатсыңдар? Не ойнап жатсыңдар? Мені де ойнатпайсыңдар ма? Неге мені ойнатпайсыңдар үнемі? О, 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 сізге айттық қой біз, ойнайсыз ба деп. Мен естімедім, дәл қасыма келіп айтуға болмай ма? Кетіңдерші бар, сендер сияқты бауырлар керек емес маған. Ту, үнемі өйстеді маған. Ня, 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 ня деп береді. Сізге айттық біз деп. Қасыма келіп айтпай ма? Мынаны киейін. Мынаны киіп қояйыншы. Мынаны киейінші. Ту, вообще. Не болды, қызым? Не болды, қызым? Ештеңе, нелерім бар менде. Өйтіп сөйлеме. Земле. Кетіңдерші бір. Өзіммен өзім ойнамасам, сендер мені ойнатпайтын болдыңдар ғой. Әпке, ренжімеңізші, келіңіз, Голя ойнаймыз. Голя дейсің ба? Мақұл. Осы бір жолы қойдым. Енді қайталанса, жақсылық күтпеңдер. Түсіндіңдер ма? Жарайды, түсіндік. Кім Голя? Әйгерім болсын. Давай. Жоқ, мен болмаймын. Туй, блин. Кім болады енді басқа? Мен болам, қашыңдар. Мен, Әйгерім, көтер, балам. Көтерме. А, Голя! А, Голя! А, Голя, Голя! Ей, болмайды ғой. Болады. А, Голя! А, Голя! Ай! Не болды, Әйгерім? Не болды, жыламашы, Әйгерім. Ту, бір ойын ойнай қояйын десең, осы ғой. Жыламашы, Әйгерім, не болды саған жылай беріп? Болды, Әйгерім, жылама, жүр, бірге ойнайық. Әпке, тайба, әпке, барыңызшы, болды, жағаласпаңыз. Ой, блин, достар, кешірім сұраймын. Мен өзім білем. Әпкел бері, Әйгерімді. Барма, Әйгерім. А, кет бар. Саған кет бар деді. Құр бар, кет, кет бар. Болды ма, түсіндің ба, кет бар. Әйгерім, ау, әпке, жүр, киім киейік, иә? Иә. Сен қайсысын киесің? Мен мынаны киемін, яғни. Кие ғой. Мен мынаны кимей ақ қояйын пока что. Мынаны нет. Давай осыны киейін мен, иә? Иә. Блин, бірақ бұл қыдыруға арналған киімім да, е. Так, давай мен мынаны кие салайыншы бәрібір. Жарайды. Әйгерім, хочешь рисование или кітап оқып берейін ба? Кітап оқып беріңізші. Кел, бірге оқимыз. Сен әріптеп оқы, саған кішкене кішкене әріптерді үйретіп едім ғой. Мына аяқта только не үйренесің, а, ә деп үйренесің, түсіндің ғой, иә? Иә. Мен жаттай беремін. А, и, ой. На, на, ня, ня. Ня, ня. Молодец, сөйтіп оқи бер. Оф, әпке, мен ішім пісіп кетті ғой. Оқып болды. Менің де ішім пісті. Не істейміз енді, Әйгерім? Давайте серуендейік. А онда оған киіп алайық. Ладно, кимей ақ қояйық. Не келдіңдер? Барып едіңдер ғой ана жаққа. Барсаңдаршы, біз өзіміз білеміз, жағаласпаңыз. Мен де өзім білемін, если что. Әпкетай, өз не жөніңізбен жүріңізші. Бізге не мешает? Қара, ана жақта мынандай бар екен, аласың ба? Иә, аламын. Кел, тауықтарды көрейік па? Давай. Тумапты ғой тағы да, иә. Иә. Так, оларға жемін берейік. Мә, беріп кел. Все, апа, бердім. Әдемі, иә? Важно, да? Короче, әдемі, иә? Иә. Не қарап тұрсың бізге? Ішінен ойлап тұрсың ба? Сендер маған өздерімен өздерің тиіспеңдерші, қазір таяқ жейсің.